Мектепте 2 алып қалған кезде. Ей! Айбай шешең. Ана күнделіктегі екілер қайдан шыққан? Мам, енді ол қазақ тілі ғой. Мен сенің мына оқуың үшін ақша төлеп жатырмын, теңгемен. Долларлап салу керек еді. Ей! Енді не істейміз? Жұмыс істейміз. Ана қателермен ба? Жоқ, ЖКС донерде. Ей! Сен біздің отбасымызды ұятқа қалдырып жатсың. Мен ғана па? Папа да жүр ғой, әне ұятсыз тұрсымен подъезде. Не, басың қатты істеп кетті деп ойлайсың ба? Иә. Қазақстанның астанасы. Біз әлі Қазақстанға да жеткен жоқпыз. Балам кішкене өсу керек, есалаң сияқты жүре бермей. Мен не сонда папа сияқты тұрсымен жүрейін ба подъезде? Сен қалай сөйлесесің мамамен? А қалай сөйлесу керек? Сыйластықпен. Кешірші, пожалуйста. Ана екіні түзейсің ба? Иә, штрихпен түзей салам.